Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті оқу жүйесін жаңғыртпақ, жұмыс берушілермен бірлесіп білім берудің тың бағдарламасын жасамақ. Оқу ордасын былтыр бітірген студенттердің 98% жұмысқа орналасқан. Сонымен бірге дамудың даңғыл жолын таңдаған білім ордасы жоғары технологияны пайдаланып білім алу бағытын жеңілдетпек. Бұл ретте ақылды университет жобасы бойынша ілкімді істер атқарылуда. Оқу ордасының кітапханасы мен студенттерге қызмет көрсету орталығы бүгінде жаңа технологиямен жарақталған. Сол бағдарламаларды біз жұмыс берушілермен бірге құрастырып отырғаннан кейін, олар өзінің жеке траекториясын таңдайды білім алу. Қай бағытта жұмыс жасағысы келеді? Мысалы, бір мамандықтың ішінде бізде бірнеше бағыт болуы мүмкін. Сонда соған қарай, мысалы, химия мамандығында болса, біреусі технолог болғысы келеді, біреусі аналитик болғысы келеді, мысалы. Сонда соған қарай біз жеке траектория құрастырып береміз.